Быйыл акын мемлекет жана коом кайраткери Кагымбек Салыктын тууганына 90 жыл. Осыган орай акындык асыл Бекзататты бейнежазба ұсынамын. Кезінде одак көлемінде түрлі жоғары лауазымдарды атқарып, Қарақалпақстанды басқарған тұлғаның ақындығы бір төбе. Ол жай ғана ақын емес, қазақ жазба әдебиетінің есімі белгілі тұлға болып қалды. Шоқтығы бек шығармалары жазды. Ең бастысы, жескек ақын атанған қаламгердің талай шығармалары ел аузында жүр. Кәкімбек Салықов қалың қазаққа жескек ақын деп танылған. Бұл өлеңнің өзіне қазақ таласына деген мейірім, махаббатты сезінуге болады. Оның қаламгерлігімен қатар қайраткерлігі бір төбе. Мемлекеттік қызметте жүрсе де, ақындығын ажырамай, талай шығарманы дүниеге әкелді. Бүгінде оның 800-ден астам өлеңі кейінгі ұрпаққа асыл мұра болып отыр. Дәулеткерей Капрелло Қазақстан жазушылар одағының хатшысы осылай дейді. Жалпы Кәкімбек аға өмірінің соңына аса қатты белсенді болды. Мағжан Тәттімбетке қатысты әрқайсысының танымдық жөнін жеке-жеке кітап арнады. Бұл кісінің қаламгерлік қырынан, қайраткерлік қырынан бүгінгі қазақ баласы үлгі алуы керек. Қаламгер Біржан Сал ақан серімен үкілі ыбырайдың жолын жалғаған бірегей дарын иесі ретінде де ел есінде қалды. Ақынның қаламынан жезкиік, көңіл назы, парасат сыры, дала дастан секілді көптеген өлеңі мен поэма туды. Жыр дүлдүлінің ұлттық бояуы, қанық көп шығармасы әлемнің бірқатар тілінен аударылды. Біраз шығармасына ән де жазылды. Сондай ақ дала, қырандар, Тәттімбет, домбыра, Кенесарының соңғы сөз секілді поэмалары қазақ поэзиясындағы шоқтығы биік туындылар қатарында. Майра Салықова ақынның қызы. Әкемнің ешқашан демалып отырғанын көрмеппін, өте белсенді болатын. Шығармашылығында көп уақыттарын таңғы сағат 5-те тұрып өлең жазып отыратын. Сонда да балаларын бізге көңіл бөлуге уақыт табатын. Қаламгер өмірден өткенше өлеңі мен өнерін жанына серік етті. Талай әлемдік туындыны қазақ тіліне аударып, қалың қазаққа ұсынды. Ал тәжірибелерін көз тірісінде оқырманның бағасын алды. Зейін қолтындағыңызға рахмет. Сау болыңыздар.